Су ресурстар министрі Нұржан Нұржігітов су ресурсы мәселелері бойынша жиын өткізді. Жиынға су шаруашылығы саласының ардагерлерімен сала мамандары қатысты. Басқосуда облыстағы су ресурстарын үнемді пайдалану және өзге мемлекеттермен бөлісу мәселесі талқыланып, ұсыныстар тыңдалды. Жамбыл облысы бойынша су ресурстарының сапасымен пайдалану жағдайы жайлы айтар болсақ, Талас өзені алқабында 12 су қойма бар. Оның 11-нің сыйымдылығы 1 миллион метр кубтан төмен, 9-ы тікелей бас өзенде және 3-еуі алапта орналасқан. Су қойманың жалпы пайдалы сыйымдылығы 14,5 миллион метр куб. Барлық су қоймалар мен суаттар ағынды маусымдық реттеуді іске асырады және суару мақсатына арналған. Ал кейбіреуін атап айтқанда балық шаруашылық мақсатта пайдалануға болады. Үлкен проблема әрине ол суды жинау. Суды жинау и бар суды жинап алу, ертен и сөнген ол суды үнемдеу. Осы тағы бір үлкен блок, соны біздің алдымызда қойып атқан. И үшінші блок айтып атқанымыз мынау қазіргі су кодексі. 20 жыл болды су кодексі қабылдаған, 2003 жылы, қазір 20 жыл болды, 2 жыл болды. Тапсырма берілгеніне жаңа су кодексті мәжіліске енгізу жөнінде. Сондықтан осы заңмен біз жұмыс істеуіміз керек. Ол былай айтқанда біздің күнделікті столымызда жататын кітап болу керек. Өрде де көп мәселе. Қазір осы министрлік ашылмай тұрып 2024-2027 жылға дейін суды басқару саласындағы концепция, тұжырымдама әзірлепті министрлік. Енді қаншалықты қандай деңгейде болған, қабылдаған жоқ. Енді біз өзіміз енді сіздердің ұсыныстарыңызды тыңдап, соның талқылап, әрине, жерде сол концепцияны қабылдауымыз керек. Су ресурстары министрі Нұржан Нұржігітов мәселелерді түйінде келе тиісті мамандарға шаруаларға суды үнемдеудің тиімділігін түсіндіру қажеттігін айтып, нақты іске уақыт оздырмай кірісуді тапсырды. Наргиза Төреқұлова, Нұрқадыр Рымхан, Азамат Бескенов, 77 News.